Сол бүйтеді: «Сен сіріңке шығармайтын мемлекетке барып, анимация оқығалы жүрсің ба?» – дейді. «Сен қой, таста, Пекинге бар». Ну, мен оларды ақыры бүгінге дейін түсіне алмаймын. Қандай адам ол, өзінің туған жерін біреу айта алмайды қайда туылған адам деген? Өзінің туған жерін мақтамай ма негізінде? Вот ең маңызды уақыт сол күні бітірген, біткен жұмысты экраннан көру. Сол 2-ақ секунд экраннан бүйтіп жалт етіп өте қалады, болды. Бірақ соған адамдар мәз болып отырады. Аниматорлар бір шешім қабылдағаннан кейін, соның бодауын өзіміз өтей алсақ, сол ең бастысы. Әттеген айды көбінде айтпаймыз. Мысалға, мен бүгінге дейін қолымды босатып, өзімнің ойымдағы дүниені әлі істей алған жоқпын. Осы уақытқа дейін тек әртүрлі заказдар, әртүрлі тапсырмалармен келе жатырмын. Енді біздің елдің де анимациясы жаман емес, алтын уақытына таяп келе жатыр. Біздің де алтын уақыт келеді анимациядан.